Елордада Астана клубы саяси форумының 5-ші отырысы басталды. Биыл жиынға Еуразия кеңістігіне төніп тұрған қатерлер өзек болды. Келер жылы құрлықтағы ахуалға ақыштағы президент сайлауы Корей түбегіндегі дағдарыс сияқты күрделі мәселелер әсер етуі мүмкін дейді сарапшылар. Жиында тағы қандай болжамдар айтылды? Әріптесім Нұршапағат Несіпбаев кеңірек тарқатсын. Астана клубы саяси форумының кезекті отырысында сарапшылар Еуразия кеңістігіне қатер төндіруі мүмкін деген ол мәселені атады. Оның ішінде ең бастысы жаһандық экономиканың тұралауы көрінеді. 2020 жылы жалпы есептелер бойынша әлем мемлекеттерінің 75% экономикалық бәсеңдеуге бетпе-бет келетіні жоспарланып отыр. Біріншіден, екіншіден мына ақш пен Қытай арасындағы экономикалық соғыстар егер арға жалғасатын болса, ғаламдық ішкі жалпы өнімнің өсуін ары қарай бәсеңдетеді. Мамандар атаған 10 қатердің үшеуі ақшпен тікелей байланысты. Мәселен, келер жылы Америка халқы жаңа президентін сайлайды. Дональд Трамп саяси науқанның қамына қазірден кірісе де импичмент қаупі сейілер емес. Демек, бұл алып державаны алдағы бірнеше жылда не күтіп тұрғанын дөп басып айту қиын. Оған Қытаймен арадағы сауда соғысын қосыңыз. Текетірес екеу ара сипатқа ие болғанымен салқыны өзгелерге де тиетіні анық. It's very important that US and China trade tension. Бұл ақш пен Қытай арасындағы мәселе. Дегенмен бұл мәселе әлемдегі ахуалға да әсер етеді. Сондықтан бұл текетірестің жаһандық экономиканың құлдырауына әкелмеуін назарда ұстау керек. Әрі сауда тізбегіндегі мемлекеттер бірлесіп жағдайды реттеуге тырысуы қажет. Өзге мемлекеттердің де алаңдайтын жөні бар. Сауда соғыстың салдарынан әлемдік экономикаға 700 миллиард доллар көлемінде шығын келу ықтимал. Бұдан бөлек мамандар лаңкестік ұйымдар белсенет дегенді алға тартады. Осыны негізге ала отырып, Қырғыз Республикасының бұрынғы премьер-министрі аймақты қауіпсіздікті күшейту керек дейді. Біз терроризм экспорты мүмкін аймақта өмір сүріп отырмыз. Шекараны қымтау туралы көп айтамыз. Егер бұл істі бірлесіп атқарсақ, шығын азайып, тиімділік артар еді. Еуразиялық экономикалық одақ, Шанхай ынтымақтастық ұйымы, түркі тілдес мемлекеттер сияқты одақтар бар. Дегенмен бізде орталық азиялық сипатқа ие ұйым жоқ. Осы бастаманы қолға алу керек. Екі күндік шараның қорытындысы бойынша ертең серіктестіктің жаңа үлгісіне арналған пленарлық отырыс өтеді. Оған Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев төрағалық етеді деп жоспарланып отыр. Нұршапағат Несіпбаев, Нұрғали Мамырбаев, хабар 24.